Бейнебаянды бастамас бұрын айта кетейін. Каналға аз ғана адам жетпей тұр. Подписка басып кетсеңіздер, разы боламын. Бұл оқиға шын өмірден алынған. Жүрегіңізді тебірентетін, ойландыратын шынайы әңгімелерді осы видеодан тамашалаңыз. Бұл үйдің тарлығы тек қабырғасында емес еді. Ауада да бір түрлі қысым бар сияқты. Дем алсаң да ішің толық ашылмайтын. Мен осы үйде 5 жылдан бері тұрамын. Ештеңе өзгермеді деуге болады. Таңертең жұмыс, кешке қайту, кейде үнсіз шай, кейде теледидардың алдында ұйықтап кету. Жалғыздыққа үйреніп кеткендеймін. Бірақ кей түндері қабырға тым жақын, төбе тым төмен сезіледі. Көрші үйде дәл сондай. Арадағы қоршау аласа, тым аласа. Ол әйел осы көшеге 2 жыл бұрын көшіп келген. Алғашында мән берген жоқпын. Барлық сияқты. Көрші, сәлемдесу, сонымен бітті. Бірақ уақыт өте келе кейбір нәрселер көзге түсе бастайды екен. Күйеуі жиі болмайды, ұзаққа кетеді. Кейде 1 ай, кейде одан да көп. Бұл ауылда ондайды жұрт тез байқайды. Ал әйел, оның аты Айсұлу. Атына сай емес сияқты алғашында. Өте әдемі емес, бірақ көз тартатын бірдеңесі бар. Дауысы бәсең, бірақ естіледі. Күлгенде емес, үндемегенде әсер қалдырады. Бүгін де кеш ыстық еді. Шілденің аптабы күн батқан соң да тарқамаған. Терезем ашық, перде баяу қозғалады. Сыртта балалардың дауысы басылған. Көшеде тек иттердің үргенімен анда-санда өткен көліктің дыбысы. Сол сәтте оның аулаға шыққанын көрдім. Қара көйлек, жеңіл. Денесіне жабысып тұрған жоқ, бірақ әр қимылы анық сезіледі. Шашын желкесіне жинап алыпты. Ыстықтан қашқан адамдай баяу қозғалады. Мен байқамай қарап тұрған жоқпын, бірақ көз өзінен өзі сол жаққа тартылады. Ол да мені көрді. Көзіміз түйісті. 1 секунд, 2 секунд. Үшеуінде ол көзін тайдырды. Бірақ сол қысқа сәтте бірдеңе өтті. Айту қиын, қарапайым сәлемде емес, жай қызығушылықта емес. Кеш жарық, деді ол бірінші болып. Кеш жарық, дедім мен. Үнсіздік қайта орнады. Бірақ бұрынғыда емес, ауа ауырлап кеткендей. Ыстық қой, деді ол сәлден соң. Даусы шаршаңқы. Иә, дедім тағы. Біз бір-бірімізге қарамай сөйлестік. Бірақ бір-бірімізді толық сезіп тұрдық. Ол орындыққа отырды. Терең дем алды. Сол дем алған сәтінде мен оның жалғыздығын көргендей болдым. Тек күйеуінің жоқтығы емес, өмірдің ортасында жалғыз қалған адамдай. Үйіңіз салқын ба? Деді ол кенет. Салқын емес, тыныш, дедім ойланып. Ол күлімсіреді. Бірақ күлкі емес еді, тек еріннің бір бұрышы ғана қозғалды. Маған да тыныштық жетпейді, деді жай ғана. Осы сөзден кейін жүрегім бір түрлі қысылып кетті. Артық сұрақ қоюға болатынын да, болмайтынын да білмедім. Күйеуіміз, деп бастап тоқтап қалдым. Жоқ, деді ол бірден. Әлі жоқ. Сол әлі деген сөздің ішінде қанша мағына жатқанын сездім. Үнсіздік тағы келді. Бірақ бұл жолы ол ұзаққа созылды. Ұят па, қорқыныш па білмеймін. Тек бір шекара бар екен, екеуміз де түсініп тұрғандай. Айсұлу орнынан тұрды. Жақсы, деді. Ертең ерте тұруым керек. Иә, дедім мен. Ол үйіне кіріп кетті. Есік жабылды. Бірақ менің ішімде бір есік ашылып қалғандай болды. Түнде ұйықтай алмадым. Төбеге қарап жатып, оның да дәл қазір жалғыз жатқанын ойладым. Бұл ойдан өзім шошып кеттім. Өйткені бұл ой жай ой емес еді. Бұл оттың алғашқы ұшқыны болатын. Таң ерте атты. Түнгі ойлар басында ауыртып шықты. Ұйықтадым ба, әлде көзімді жұмып жаттым ба, өзім де білмеймін. Бір анығы, Айсұлудың бейнесі санамнан кетпеді. Жұмысқа жиналып жатып, кешегі кешті қайта-қайта есіме алдым. Оның әлі жоқ дегені. Сол сөз ішіме кіріп алып, тыным бермеді. Күн ыстық еді. Түс ауа, үйге ертерек қайттым. Көшеде тыныштық. Көпшілігі егістікке, қалғаны көлеңкез деген. Есігімді ашайын деп жатқанда, көрші жақтан дауыс естілді. Кешіріңіз. Бұрылып қарасам, Айсұлу. Қолында бос шелек, шашы жайылған. Бүгін ол басқаша көрінді. Кешке сабырлы әйел емес, сәл абыржыған, сәл әлсіз. Су жоқ болып тұр, деді. Сізде бар ма екен? Бұл қарапайым сұрақ. Бірақ ол есікке себеп болды. Бар, кіріңіз, дедім ойланбастан. Ол бір сәт кідіріп қалды, көзіме тіке қарады. Сол сәтте дұрыс па деген сұрақ екеуміздің де ойымыздан өткенін сездім. Бірақ ол бәрібір кірді. Үйдің іші салқын еді. Терезелер ашық, үнсіздік.
Ол шелегін қойып жан-жағына қарап шықты. Тыныш екен, деді. Иә, дедім. Әдетте осылай. Суды толтырып жатқанда ол артыма қарап тұрды. Арқаммен оның көзқарасын сездім. Бұл жай қызығушылық емес еді. Жалғыз тұрасыз ба? Деді ол. Иә, үйреніп кеткен шығарсыз. Үйренуге болады, дедім. Бірақ оңай емес. Ол үндемей қалды. Мен шелекті ұсынып жатып, қолымыз тиіп кетті. Кездейсоқ, бірақ тым анық. Екеуміз де қолымызды тез тартып алдық. Кешіріңіз, деді ол. Ештеңе емес, дедім. Бірақ жүрегім тез соғып кеткен жасыра алмадым. Ол кетуге асықпады. Шелекті ұстаттырып, бірдеңе айтқысы келіп тұрғандай. Кейде, деп бастады да тоқтады. Кейде адамға жай ғана біреу тыңдаса жеткілікті ғой. Бұл сөз маған ауыр тиді. Иә, дедім баяу. Тыңдайтын адам керек. Ол басын изеді. Көзіне жас толғандай болды. Бірақ жыламады. Өзін ұстап тұрды. Рахмет, деді сәлден соң. Су үшін ғана емес. Мен жауап қатпадым. Айтуға болатын сөз табылмады. Ол есікке беттеді. Бірақ шығар алдында тағы бір рет артына қарады. Кеше, деді де тағы тоқтады. Жай ғана кешіңіз жақсы өтті ме? Ұйықтай алмадым деп қойыппын, ойланбастан. Ол жымиды. Бұл жолы күлкісінде жылу бар еді. Мен де, деді. Есік жабылды. Үй қайтадан тынышталды. Бірақ бұл тыныштық бұрынғыдай емес еді. Қабырғалар тарылып кеткендей. Мен сол жерде ұзақ тұрдым. Көрші әйелдің жай ғана су сұрау емес екенін енді анық түсіндім. Бұл екінші қадам еді. Ал үшіншісі қайда апарарын ешқайсымыз білмейтінбіз. Күн батқанмен ауа салқындамады. Аспан қызғылт тартып, ауылды біртүрлі меңіреу күйге бөлеген. Мұндай кештерде ойда, сезімде ауырлай түседі. Кешкі асқа зауқым соқпады. Үйде отыру мүмкін емес еді. Аулаға шықтым. Орындыққа отырдым да темекіні тұтаттым. Бірақ түтіннің дәмі де бұрынғыдай емес. Қоршаудың ар жағында қозғалыс байқалды. Айсұлу. Бұл жолы ол асықпай шықты. Қолында кесе. Бәлкім шай. Бәлкім жай ғана ыстықты басу үшін су. Үстінде ашық түсті жұқа халат. Жел соққан сайын матасы қозғалып, оның әрбір қимылын байқатып қояды. Бірақ бұл әдейі жасалған нәрсе емес екенін сезесің. Бұл жай ғана шаршаған әйелдің күйі. Ол мені көріп тоқтап қалды. Мазалап тұрған жоқпын ба? Деді. Жоқ, дедім. Шығып отырғаным сол. Ол қоршауға жақындады. Арамызда бір ғана аласа темір. Қаласақ бір қадам. Бірақ сол қадам ең ауыр қадам екенін екеуміз де білдік. Бүгін тым ыстық, деді ол. Үйдің іші тұншығып кетеді. Түнде де басылмайды, дедім. Иә, деді ол ойланып. Кейде адамда солай ғой, іші толып, тынысы тарылып кетеді. Мен оған қарадым. Ол көзін төмен салды, бірақ сөзін тоқтатпады. Күйім жоқ кезде осылай болады, деді баяу. Үй тым кең сияқты, ал өзім тым кішірейіп кетем. Бұл сөзді айту оңай емес еді. Оның даусы дір етті. Мен не айтарымды білмедім. Жұбату да артық, үнсіздік те ауыр. Сіз, деп бастадым. Сіз мықтысыз. Ол жымиды, бірақ бұл жолы күлкісінде мысқыл бар еді. Мықты болуға мәжбүрмін, деді. Таңдау болмағанда. Ауа қоюланып кеткендей, тынысымыз да бір ырғаққа түскендей сезілді. Ол кесесін екі қолмен қысып ұстап тұр. Саусақтары сәл дірілдейді. Кейде, деді ол тағы да. Біреу қасында отырса да жалғызсың. Ал кейде, ол сөзін аяқтамады. Ал кейде бір аула жеткілікті, дедім мен. Ол басын көтеріп маған қарады. Көзінде таңданыс пен біртүрлі тыныштық қатар тұрды. Иә, деді. Дәл солай. Бір сәтке уақыт тоқтап қалғандай болды. Ит те үрмеді, жел де соқпады. Тек екі адамның тынысы ғана бар сияқты. Ол орнынан тұрды. Кеш болып қалды, деді. Ертең тағы көрісерміз. Бұл жай сөз емес еді. Тағы дегені бәрін өзгертіп жіберді. Иә, дедім. Ол үйіне беттеді, бірақ есігіне жеткенде тоқтап, артына бұрылды. Рахмет, деді. Бүгін жеңілдеп қалдым. Мен де, дедім, шын көңілмен. Есік жабылды, бірақ сол кеште ұйқы тағы келмеді. Мен алғаш рет өзіме қауіпті сұрақ қойдым. Егер ол бір қадам жақындаса, мен шегінер ме едім?
Жауабын білгім келмеді, бірақ ол жауаптың бар екенін сездім. Келесі күн баяу өтті. Жұмыста да ойым шашыраңқы болды. Қолым істеп тұрғанмен санам басқа жақта. Кешкі уақытты күттім. Неге екенін өзіме түсіндіргім келмеді. Күн тағы да ыстық батып бара жатты. Ауылда кеш түсу тіршілік баяулайды. Адамдар үйлеріне кіріп, аула босайды. Осындай сәттерде ең әлсіз ойлар бас көтереді. Аулаға шыққанда оның да шыққанын көрдім. Бұл жолы біз бір-бірімізге бірден қарадық. Бұрынғыдай кездейсоқ емес. Әдейі емес, бірақ дайын тұрғандай. Бүгін де ыстық, деді ол жай ғана. Иә, дедім. Кешегіге ұқсайды. Ол қошауға сүйенді. Мен де қарсы бетке жақындадым. Арамыздағы арақашықтық бұрынғыдан қысқарғандай. Кеше түнімен ойландым, деді ол кенет. Жүрегім бір сәтке тоқтап қалғандай болды. Нені? дедім. Кейбір сөздерді, деді ол. Айтылмаған сөздерді. Мен үндемедім. Өйткені ол сөздердің қандай екенін сезіп тұрдым. Сізбен сөйлескенде, деді ол баяу. Өзімді бір түрлі сезінемін. Жеңілдеп қалам. Бірақ сонымен бірге қорқам. Мен де, дедім шындықты жасыра алмай. Бұл мойындау еді. Ашық емес, бірақ анық. Ол басын төмен салды. Шашы бетіне түсіп кетті. Сол сәтте қолымды созып, оны ысырып тастағым келді. Бірақ қолым қозғалмады. Дұрыс емес екенін білем, деді ол сыбырлап. Бірақ кейде дұрыс нәрсе ең ауыр болады ғой. Ал қате нәрсе ең оңай, дедім мен. Ол маған қарады. Көзінде сұрақ бар еді, бірақ ол сұрақты дауыстап айтуға батылы жетпеді. Арамызда үнсіздік орнады. Бірақ бұл үнсіздік сөзден де қатты еді. Әр тынысымыз анық естіліп тұрғандай. Егер, деді ол дауысы дірілдеп. Егер бір күні мен тоқтай алмасам, ол сөзін аяқтамады. Онда біреуіміз тоқтауы керек, дедім. Сіз тоқтай аласыз ба? деді ол бірден. Мен жауап бермедім. Сол жауаптың өзі жеткілік деді. Ол бір қадам жақындады. Қоршауға тым таяп келді. Енді арамызда темір ғана емес, тек бірдем қалғандай. Кейде, деді ол сыбырлап, адамға тиіспей-ақ тым жақын болуға болады екен. Мен оның иығы қалай көтеріліп түсіп тұрғанын көрдім. Дауысы дәл құлағыма жетіп тұрды. Иә, дедім. Кейде сол ең қауіптісі. Ол бір сәтке көзін жұмды. Сосын тез ашты. Мен кетейін, деді. Бұлай тұрсақ, жақсы болмайды. Дұрыс, дедім. Бірақ еш қайсымыз қозғала қоймадық. Сосын ол артына бұрылды. Үйіне қарай жүрді. Бірнеше қадамнан кейін тоқтап қалды. Егер, деді тағы да. Егер бір күні сіздің есігіңізді қақсам, ол маған қарады. Жауап күтпеді. Мен білмеймін, дедім ақыра. Бірақ бүгін емес. Ол басын изеді. Бұл келісім де қарсылық та емес еді. Бұл уақыт тұту. Есік жабылды. Ал мен ұзақ уақыт сол жерде тұрдым. Өйткені енді бұл жай көрші әңгіме емес еді. Бұл сыбырдан басталған, бірақ айқайға айналуы мүмкін нәрсе болатын. Сол түннен кейін мен өзіме тыныштық таба алмадым. Күндіз бәрі қалыпты сияқты. Адамдар, жұмыс, әдеттегі сөздер. Ал ішімде бір дауыс тынымсыз сөйлеп тұрды. Тоқта, бұл дұрыс емес. Көрші, күйеу бар. Бірақ сол дауыстың ар жағында екінші бір үн бар еді. Ол сыбырлайтын. Қатты сөйлемейтін, бірақ кетпейтін. Ол да жалғыз. Ол да бақытсыз. Сен ештеме жасаған жоқсың әлі. Кешке үйге ертерек қайттым. Аулаға шыққым келмеді. Көзіме көрінсе бәрі қайта басталатындай сезілді. Терезені жаптым, бірақ ауа жетпей қалды. Сағат 10-ға таяғанда біреу қақпаны ақырын жапты. Мен білдім. Ешкімді көрмей тұрбақ білдім. Есіктің ар жағында тұрған адамды ішім сезді. Бірақ ол есікті қақпады. Сол үнсіздік бәрінен ауыр еді. Мен есікке жақындадым. Құлыпқа қолымды тигіздім. Ашуға да, ашпауға да бірдей дайын тұрғандаймын. Егер ашсам, бәрі өзгереді. Егер ашпасам, бәрі сол қалпы қалады. Сырттан оның тынысы естілгендей болды. Әлде менің өздеймін бе? Айыра алмадым. Сосын аяқ дыбысы алыстай бастады. Мен есікті ашпадым. Таң атқанша көз ілмедім. Өзін жеңгендей болдым. Бірақ бұл жеңіс емес екенін іштей білдім. Бұл уақытша шегіну ғана еді. Келесі күні оны көргенде көз қарасынан бәрін түсіндім. Реніш жоқ, ашу жоқ. Тек
түсіну бар. Сәлем, деді ол баяу. Сәлем, дедім. Арамызда бұрынғыдай әңгіме болмады. Бірақ үнсіздіктің өзі тым ауыр еді. Кешегі үшін деп бастады ол. Айтпаңыз, дедім. Дұрыс жасадық. Ол басын изеді. Бірақ көзінен келіспегенін көрдім. Дұрыс нәрсе әрдайым жеңіл емес екен, деді ол. Иә, дедім. Кейде ең дұрысы ең ауыр болады. Ол бұрылып кетті. Бірақ сол сәтте мен бір нәрсені анық түсіндім. Мен оны ойымнан шығара алмаймын. Ал ол мені. Бұл тоқтау емес еді. Бұл тыныс алу үшін жасалған үзіліс қана. Ал азғыру әлі кетпеген. Ол күннен кейін Айсұлу сирек көрінді. Аулаға шықпайды. Қоршау жаққа да жақындамайды. Үйі бұрынғыдан да тыныш болып кеткендей. Ал тыныштық кейде айқайдан да қатты сезіледі. Бір апта өтті. Мен де өзімді ұстап жүрдім. Артық қарамауға, артық ойламауға тырыстым. Бірақ адамның ойына тыйым салу ең қиын нәрсе екен. Сол күні кешке жаңбыр жауды. Жаз ортасындағы жылы жаңбыр. Топырақтың иісі ауаға тарады. Ауыл бір сәтке тазарғандай болды. Есік қағылды. Бұл жолы анық. Аштым. Айсұлу. Үстінде жұқа күртеше. Шашы дымқыл. Көзі қызарып кеткен. Жылағаны көрініп тұр, бірақ өзін ұстауға тырысқан. Кешіріңіз, деді. Біраз отыра тұруға бола ма? Сұрақ емес еді бұл. Көмек сұрау болатын. Кіріңіз, дедім бірден. Ол ішке кіріп үнсіз отырды. Қолындағы сөмкесін қысып ұстап алған. Иығы дірілдейді. Күйеуіңіз келді ме? Деп сұрадым ақырын. Ол басын изеді. Бүгін, деді. Күтпеген жерден. Мен артық сұрақ қоймадым. Өйткені жауаптың ауыр екенін сездім. Ол бұрынғыдай ма? Дедім біраздан соң. Айсұлу күліп жіберді. Бірақ ол күлкі емес еді. Ауыр күлкі. Ол ешқашан өзгермеген, деді. Мен ғана өзгеремін деп ойлаппын. Ол терең демалды. Басында бәрі жақсы еді, деді. Кейін жұмыс, жол, ашу. Мен оған керек емес болып қалдым. Үй, қонақ үй сияқты. Ал мен қызметкер. Ол сөзін тоқтатты. Көзіне жас келді. Кейде адамды ұрмай-ақ сындырып тастауға болады екен, деді сыбырлап. Мен үндемедім. Қасында отырып тыңдадым. Сол сәтте оған дәл осы керек екенін білдім. Ал сіз, деді ол кенет. Сіз мені адам сияқты көрдіңіз. Бұл сөз жүрегіме ауыр тиді. Мен ештеңе істеген жоқпын, дедім. Сол үшін де, деді ол. Сол үшін ауыр. Біз жақын отырдық, бірақ қол тигізбедік. Бұл әдейі еді. Өйткені бір рет тисек, кері шебіні болмайтынын екеуміз де түсіндік. Ол ертең қайта кетеді, деді Айсұлу. Бірақ оның көлеңкесі қалады. Мен оған қарадым. Көзінде қорқыныш емес, шаршау бар еді. Ұзақ жылдық шаршау. Кейде, дедім, көлеңкеден қашу үшін жарық керек. Ол маған қарады. Ұзақ қарады. Ал жарық тым жақын болса ше, деді. Мен жауап бермедім. Себебі бұл сұраққа жауап жоқ еді. Біраздан соң ол орнынан тұрды. Рахмет, деді. Бүгін аман қалдың. Әрқашан, дедім. Ол кетіп бара жатып есік алдында тоқтады. Мен әлсіз емеспін, деді. Тек ұзақ уақыт жалғыз болдым. Білемін, дедім. Есік жабылды. Ал сол түні мен бір нәрсені анық түсіндім. Бұл оқиға енді екі адам арасындағы сезім емес еді. Түн тыныш болды. Тым тыныш. Жаңбырдың ізі ғана қалған. Ауа салқын татқанымен ішімдегі ыстық басылмады. Терезе ашық тұрса да дем жетпей жатқандай. Ұйықтай алмадым. Сағат түн ортасынан асқанда аулада біреу жүргендей болды. Аяқ дыбыс емес, көлеңкенің қозғалысы сияқты. Жүрегім дүрсілдеп кетті. Есіктің тұтқасы ақырын қозғалды. Қақпады. Тек бір сәтке ұстап тұрды. Мен орнымнан тұрдым. Бұл жолы тоқтауға тырысқан жоқпын. Бірақ есікті бірден ашпадым да. Ішімде мың ой қатар сөйлеп жатты. Қазір ашсам, бәрі өзгереді. Ашпасам, ол тағы жалғыз қалады. Ал мен ше, тұтқа қайтадан қозғалды. Сосын жай ғана тықыр естілді. Менмін, деді сыбыр. Айсұлу. Дауысы дірілдейді, бірақ шешімі анық сезіледі. Мен есікті аштым. Ол босағада тұр екен. Үстінде қарапайым пальто, аяғында жеңіл аяқ киім. Шашы жиналмаған, көзі қызарып біткен. Бірақ бұл жолы ол жыламаған.
Ол шаршаған. Кір дедің. Ол ішке кірді. Есікті жаптың. Құлып салмадың. Біз үнсіз тұрдық. Бір-бірімізге қарадық. Арамыздағы ауа тығыздалып кеткендей. Мен кетуім керек еді, деді ол. Бірақ барар жерім болмады. Мұнда қалуға да болады, дедім. Бірақ білемін, деді ол. Ештеңе сұрамайын. Ол орындыққа отырды. Қолын тізесіне қойып төмен қарап қалды. Бүгін ол тағы да деді де тоқтады. Айғайлаған жоқ, тек үнсіз қалды. Сол үнсіздік бәрінен ауыр екен. Мен оның қасына отырдым. Ара қашықтық бар еді, бірақ тым аз. Кейде, деді ол, адамды ұстап қалатын нәрсе үй емес, адам екен. Ол маған қарады. Бұл жолы көзін тайдырмады. Ал кейде сол адамнан қорқасың, дедім. Иә, деді ол. Бірақ бүгін мен қорққым келмейді. Сол сәтте оның иығы дір етті. Мен қолымды создым да тоқтаттым. Бірден, екіден. Біз тоқтауымыз керек, дедім. Айтыңызшы, деді ол сыбырлап. Қашан? Мен жауап бермедім. Ол басын менің иығыма жай ғана тіреп қойды. Жай ғана. Денесі емес, салмағы ғана сезіледі. Бірақ сол салмақ бәрінен ауыр еді. Мен қозғала алмадым. Осылай ұзақ отырдық. Уақыттың қалай өткенін білмедім. Сағат та түн де жоғалғандай. Мен бүгін осында қалсам, деді ол ақырын. Жай ғана, ұйықтап. Бұл өтініш емес еді, шындық болатын. Жарайды, дедім. Бірақ бәрі осы жерден араспайды. Ол басын изеді. Мен көрпені әкеліп бердім. Ол диванға жатты. Шешінген жоқ. Жақындаған жоқ. Тек көзін жұмды. Рахмет, деді. Мен жарықты өшірдім. Түнде оянып кеттім. Ол әлі ұйықтап жатыр екен. Тынысы бір қалыпты. Сол сәтте мен өзімді ең әлсіз адамдай сезіндім. Өйткені ең қиын нәрсе істеп қою емес, істемей қалу екен. Бұл түн әрекетсіз өтті. Бірақ ол түн бәрін өзгертті. Таң ерте атты. Тым ерте. Терезеден түскен жарық бөлмені ақырын ғана жарық қылды. Түнгі тыныштықтың орнына белгісіз бір ауыр сезім келді. Ұйқыдан емес, ойдан ояндым. Айсұлу диванда жатыр екен. Қимылсыз. Көрпені иегіне дейін тартып алған. Ұйықтап жатқандай. Бірақ тынысы тым сақ сияқты. Ол да ояу екенін сездім. Бірнеше секунд ешкім қозғалған жоқ. Бұл үнсіздік түндегіден де ауыр еді. Мен ас үйге өттім. Шайнекті қойдым. Су қайнағанша уақыт созылып кеткендей болды. Қасықтың дыбысы да қатты естілді. Таң атқан екен, деді ол арттан. Дауысы баяу. Яң. Иә, дедім. Шай ішесіз бе? Ішем, деді ол сәл кідіріп. Ол ас үйге келді. Кешегіден мүлде басқа адамдай. Көзі төменде, қимылы сақ. Қолын қайда қоярын білмегендей. Біз қарсы отырып шай іштік. Қарапайым шай, бірақ дәмі жоқ сияқты. Кешегі үшін деп бастады ол. Айтпай-ақ қояйық, дедім бірден. Ештеңе болған жоқ. Ол маған қарады. Көзінде бір түрлі мұң бар еді. Дәл сол үшін ұялып отырмын, деді. Мен не айтарымды білмедім. Мен сізді қиын жағдайға қалдырдым, деді ол тағы. Өзіңізді де, мені де. Жоқ, дедім. Сіз тек адам болдыңыз. Ол жымиды, бірақ бұл жолы күлкі емес, ризашылық еді. Таңертең бәрі басқаша көрінеді екен, деді ол. Түнде батылсың, күндіз қорқақсың. Күндіз жауапкершілік оянады, дедім. Ол басын изеді. Мен кетуім керек, деді біраздан соң. Көршілер көріп қалмасын. Бұл сөз бәрін өз орнына қойғандай болды. Иә, дедім. Дұрыс. Ол сырт киімін киді. Есіктің алдында тоқтады. Кеше, деді де терең дем алды. Кеше мен өзімді тірі сезіндім. Бұл сөз жүрегіме ауыр тиді. Мен де, дедім. Ол есікті ашты. Таңғы салқын ауа ішке кірді. Бір сәтке ол артына бұрылды. Біз енді, деді. Білемін, дедім. Бұрынғыдай болмайды. Ол басын изеді. Көзінде жас жоқ, бірақ жанында ауырлық бар еді. Есік жабылды. Мен ұзақ уақыт қозғала алмадым. Таңғы жарық бәрін анық көрсетіп тұрды. Бірақ дәл сол анықтықтың өзі ұятты күшейтетіндей. Бұл түн ештеңемен аяқталмаған түн еді. Ал таң бәрін бастатқан таң болатын. Өйткені енді біз тек
өзімізбен емес, өзгелердің көзімен де өмір сүруіміз керек еді. Ауылда ештеңе ұзақ жасырынбайды. Ешкім ештеңе көрмесе де бәрін сезіп қояды. Айсұлу кеткеннен кейін бірнеше күн өтті. Біз бір-бірімізге жоламадық. Аулаға бір мезгілде шықпауға тырыстық. Қоршау бұрынғыдан да биік сияқты көрінді. Бірақ көздер бар еді. Терезелер, сұратқа толы жүздер. Дүкенге барғанда сездім. Бұрынғыдай емес. Сәл ұзақтау қарау, бір-біріне сыбырлап сөйлеу, күлмей амандасу. Көрші әйел жалғыз тұрып жатыр ғой қазір деген сөзді естідім. Бір күні арт жағынан. Иә, күйеуі тағы кеткен дейді. Дауыстар бәсең, бірақ мағынасы анық. Сол кеште Айсұлу аулаға шықты. Күндіз емес, кеш қырым. Ас. Мен де сыртта едім. Көзіміз түйісті де, ол бірден басқа жаққа бұрылды. Бұл қашу еді, бірақ кеш қалдың қашу. Айсұлу, дедім ақырын. Ол тоқтады, бірақ маған қарамады. Айтатын нәрсе бар, дедім. Қазір емес, деді ол. Өтінем. Дауысы шаршаған, қорыққан. Біреу бірдеңе айтты ма? Деп сұрадым. Ол басын шайқады. Әлі жоқ, деді. Бірақ айтады. Бұл әлі деген сөзді мен бұрында естігемін. Ол әрдайым бір нәрсенің басталатынын білдіретін. Мен кінәлімін, деді ол кенет. Мен келдім, мен тоқтамадым. Жоқ, дедім. Біз екеуміз де... Жоқ, деді ол қатқылдау. Ауыл кешірмейді. Еркекке кешіреді, әйелге емес. Бұл сөз жүрегімді ауыртты. Мен ештеңе болған жоқ деп айта аламын, дедім. Олар соған сенбейді, деді ол. Өйткені олар шындықты емес, әңгіме іздейді. Сол сәтте көрші үйдің терезесінен біреу қарап тұрғанын көрдім. Перде сәл қозғалды да қайта жабылды. Айсұлу да байқады. Көрдіңіз бе? Деді сыбырлап. Басталды. Ол үйіне асығыс кіріп кетті. Сол түні ауыл тыныш болмады. Иттер жиі үрді. Ал адамдардың ойы одан да қатты үріп тұрғандай. Келесі күні таңертең бір әйел маған тура қарады да әдейі бұрылып кетті. Тағы бірі амандаспады. Бұрын байқалмайтын ұсақ нәрселер енді ауыр сезіле бастады. Бұл жаза сияқты еді. Әлі қылмыс болмаған мен. Кешке Айсұлу хабарлама жіберді. Алғаш рет. Біз біраз уақыт көріспеуіміз керек. Мен жауап жаздым. Түсінемін. Бірақ бұл түсіну емес еді. Бұл қорғану болатын. Өйткені енді біз тек өзімізбен емес, бүтін алмен бетпе-бет келіп тұрған едік. Ал ауыл үшінші кейіпкер. Ең қатал, ең үнсіз, ең аяусыз. Біз көріспедік, кездеспедік. Тіпті бір аулада қатар шықпауға да үйреніп алдық. Бұл шешім екеумізге де жеңіл болмаған іштей сездім. Бірақ басқа жол жоқ сияқты көрінді. Ауылдың тынысы артымыздан бақылап тұрғандай, әр қадамымызды өлшеп басуға мәжбүр етті. Күндер өтті. Әр күн бір-біріне ұқсас. Таңертең жұмыс, кешке үй. Аулаға сирек шығамын. Қоршауға көз салмауға тырысамын. Бірақ көз үйренген жерді бәрібір іздейді екен. Айсұлудың үйі тым-тыныш. Терезелері кешке дейін ашылмайды. Кейде жақта жанбайды. Үйдің ішінде біреу бар ма жоқ па белгісіз. Бұл тыныштық мені мазалай бастады. Қашу шешім емес. Бұл тек уақыт ұту. Бірақ сол уақыттың өзі адамды іштен жеп бітіретінін кеш түсіндім. Бір күні кешке дүкенге шықтым. Қайтар жолда оны алыстан көрдім. Басындағы орамалы иығына түсіп кеткен. Қолында пакет, жүрісі баяу, шаршаған. Мен басқа көшеге бұрылғым келді. Бірақ аяғым жүрмеді. Ол да мені көрді. Бір сәтке тоқтады. Сол тоқтаудың өзі бәрін айтып тұрғандай еді. Сәлем, деді ол баяу. Сәлем, дедім. Айналамызда ешкім жоқ. Бірақ бәрібір өзімізді бақылап тұрғандай сезім кетпеді. Қалайсыз? Дедім. Жүріп жатыр, деді. Сіз ше? Солай. Бұл ең бос әңгіме еді. Бірақ бізге дәл қазір соның өзі керек болатын. Мен кеткім келіп жүр, деді ол кенет. Жүрегім шым ете қалды. Қайда? Деп сұрадым. Білмеймін, деді. Тек алысырақ. Қашып па? Ол жымиды, ауыр жымиыз. Иә, деді. Өмір бойы соны істеп келіппін ғой. Біз біраз үнсіз тұрдық. Сіз дұрыс жасадыңыз, деді ол тағы. Сол түні есікті ашпағанда. Бірақ аштым ғой, дедім. Аштыңыз, деді ол. Бірақ одан әрі өткізбедіңіз.
Бұл сөз мені бір жағынан жұбатты, бір жағынан ауыртты. Мен сізге қиындық әкелдім, деді ол. Ал сіз мені сақтап қалдыңыз. Мен өзімді де сақтадым, дедім шындықты жасырмай. Ол басын изеді. Біз осылай жүргеніміз дұрыс шығар, деді. Көрмегендей, білмегендей. Бірақ ұмытқандай емес, дедім. Ол маған қарады, ұзақ қарады. Жоқ, деді. Оны ұмыту мүмкін емес. Солай деп ол бұрылып кетті. Артына қарамады. Мен де шақырмадым. Сол кеште үйге келгенде бос кеңістік анық сезілді. Үй сол қалпы. Бірақ мен басқа адамда едім. Қашу сырттай тыныштық әкелді, ал іште бос орын қалдырды. Өйткені кейбір сезімнен қашуға болады, бірақ оның орнын толтыру мүмкін емес. Күн тыныш өтті, бірақ мен білетінім, тыныштық бұл жолы жалған. Айсұлу хабарлама жіберді. Кездесейік, бәрін айтуым керек. Сөз қарапайым көрінгенімен менің жүрегімді сызып өтті. Бәрін айтуы тек сөз емес, шешім еді. Қорқыныш пен үміттің араласуы. Кешке аулаға шықтым. Ол бұрынғыдай жай ғана шыққан жоқ. Қолында сөмке, бірақ жүрісі ауыр. Бір қадам жақындап, кейін бір қадам артқа. Ішінде дау бар екені анық. Сәлем, дедім ақырын. Сәлем, деді ол. Сіз отыра беріңізші, мен айтып алайын. Ол орындығына отырды. Қолын үстелге қойды. Терең дем алды. Сол демде мен оның ішкі жанын көргендей болдым. Мен, деді ол, бәрін жасырдым. Кейде өзімнен де қорқамын. Бірақ шындықты айту керек болды. Мен үндемедім, тыңдап отырдым, көздерінді алмай. Менің күйеуім, деп бастады ол. Мен енді оны күтпеймін. Ол ешқашан өзгермейді. Ал мен енді өз өмірімді қалаймын. Сөзін жалғастыра алмады. Қолы дірілдейді. Көзінен жас емес, шашау көрінді. Мен сізге бәрін айтуым керек еді, деді ол ақан. Сіз мені адам сияқты көрдіңіз. Сізді қорқытуым келмейді, бірақ бұл шындық. Мен тыңдап отырмын, дедім. Бәрін тыңдаймын. Ол терең дем алды. Сол демде мен өзінің де қаншалықты мазасыз екенімді сездім. Бәлкім, біз бәрін бастан өткермесек те болар еді, деді ол. Бірақ енді басқа жол жоқ. Екеуміз де өзгердік. Иә, дедім. Біз енді бұрынғыдай болмаймыз. Ол басын изеді. Бірақ бұл жолы бұл бас изеу қорқыныш емес, шешім еді. Мен таңдау жасауым керек, деді Айсұлу. Өз бақытым үшін. Және мен де өзімнің, дедім мен. Сол сәтте мен түсіндім. Бәрі аяқталуы мүмкін еді. Бірақ бұл аяқталу емес, жаңа кезеңнің бастауы. Екеумізге де ауыр, екеумізге де қажет. Ол орнынан тұрды. Жүзі ашық, бірақ шаршаған. Бәрін шын айту жеңіл емес екен, деді. Бірақ мен босатылдым. Мен оған қарадым. Бұл босану физикалық емес, жанның босануы. Кешегі, түнгі, таңғы, барлығының ауыртпалығы артта қалды. Мен де, дедім. Мен де босадым. Ол жымиды. Бұл жолы күлкі емес, жеңіс еді. Енді, деді ол баяу, енді бәрін дұрыс жолға қоюға тырысамыз. Біз бір-бірімізге қарап ұзақ тұрдық. Бұл қарапайым сәт сияқты көрінді, бірақ шындыққа бір қадам ең ауыр қадам еді. Келесі апта тыныш өтті. Біз екеуміз ара қашықтық сақтадық, бірақ тыныштық тек сыртқы көрініс еді. Ішімізде бәрі дайын тұрды, тек бір қадам қалды. Сол күні кешке Айсұлуның үйінің есігі қатты жабылды. Бірнеше минуттан кейін іштен бір дыбыс естілді. Ешқандай хабарламадан емес, адамның нақты дауысы. Мен келдім. Күйеу еді. Сол бір дауыс ауылдағы тыныштықты сындырып жіберді. Сезімдердің бәрі бір сәтте қарқынды соққы алғандай болды. Айсұлу тығылып қалды. Мен сыртта болсам да, оның қорқынышын сездім. Үйдің ішінде айқай жоқ. Тек тыныс пен қабырғаға соғылған үн ғана бар сияқты. Күйеудің қадамы еденге ауыр тиіп бара жатты. Ол енді тек көрініп тұрған қауіп емес, нағыз шынайы кедергі болды. Айсұлу орнынан тұрды. Құлағыма естілмейтін сыбырлап, мен оның сөзін толық ести алмадым. Жүрегім дүрсілдеп, барлық уақыт тоқтап қалғандай болды. Сіз кетіңіз, дедім мен ақырын. Бір сәтке. Ол мені түсінді. Көзінде қорқыныш, бірақ сенім де бар еді. Ол бір қадам артқа шегінді. Күйеуінің дауысы қайтадан шықты. Бір сәлем емес, қатты бақылау. Мен сыртта тұрсам да, мені айыптайтын көзқарасты сездім. Айсұлу да ішкі күрестеді. Қорқыныш па,
сезім бе білмеймін. Мен кетейін, деді ол тағы да сыбырлап. Сізге тыныштық қажет. Мен басымды изедім. Бұл жолы қадамдар мен үшін емес, ол үшін маңызды еді. Сол қашу қауіптен емес, өзінің ішкі шекарасынан. Күйеудің қадамы бәсеңдеді. Үйде қысым азайды. Бірақ мен білемін, енді бәрі өзгереді. Сыртқа тыныштық орнағанмен, ішкі дау ешқашан тоқтамайды. Бұл түні мен бір нәрсені анық түсіндім. Қызығушылық пен жауапкершілік қатар жүреді, ал әрекет әрқашан салмақпен өлшенеді. Айсұлу тыныштыққа қайта оралды, бірақ енді оның ішкі әлемі бұрынғыдай болмайды. Ал мен сыртта өз сезіміммен және жауапкершілігіммен қалдым. Таң атқан кезде бәрі бір түрлі тыныш көрінді. Ауа салқын, бірақ жүрегімде от жанып тұрды. Кешегі оқиға мені тек сыртта емес, ішкі әлемімде де өзгерткен еді. Айсұлу хабарлама жіберді. Біз кездесеміз, бәрін айтуым керек. Ол енді тек сөз емес, нақты шешім болатын. Оның шешімі біздің өмірімізді түбегейлі өзгертетін еді. Кешке аулаға шықтым. Ол бұрынғыдан да асығыс емес, бірақ әр қадамы абайлап өлшенгендей. Қолында жеңіл сөмке, шашы желге ұшып кеткен. Сәлем, дедім мен, тынысымды реттей алмай. Сәлем, деді ол, бірақ көзінде қорқыныш та, батылдық та бар еді. Ол орындығына отырды, қолын үстелге қойып, терең дем алды. Мен таңдау жасадым, деді ол ақырын. Өткенге оралуға болмайды. Өз өмірімді өзім жасаймын. Және мен де өзім үшін, дедім мен. Біз бір-бірімізге ұзақ қарадық. Бұл қарапайым сәт сияқты көрінгенімен, ішкі әлеміміздің күресі бір-бірімен соқтығысып тұрды. Бәрін бастан өткермесек те болар еді, деді Айсұлу. Бірақ енді басқа жол жоқ. Иә, дедім мен. Біз енді бұрынғыдай болмаймыз. Сол сәтте мен түсіндім. Бұл жаңа кезеңнің бастауы. Екеумізге де ауыр, екеумізге де қажет. Ол орнынан тұрды, жүзі ашық, бірақ шаршаған. Енді бәрін дұрыс жолға қоюға тырысамыз, деді ол. Мен оған қарадым. Бұл жеңіс емес, бірақ босанудың алғашқы қадам еді. Иә, дедім. Енді бәрі анық. Сол сәтте мен де ішкі тыныштыққа бір қадам жақындағанды сездім. Бәрі тек басталды. Күн батып бара жатты. Ауыл кешке оранды. Біз екеуміз ауылда тұрдық. Ара қашықтық бұрынғыдан қысқа, бірақ әлі де сақталған. Бұл қашықтық сезім мен жауапкершілік арасындағы сызық еді. Бәрін айтып алдың, деді Айсұлу баяу. Енді ештеңені жасыруға болмайды. Мен де бәрін түсіндім, дедім мен. Ештеңе жасырмаймыз. Ол маған қарады. Көздерінде қорқыныш, үміт және жеңілдік қатар тұрды. Сол көзқарас шындықтың ауырлығы мен сүйіспеншіліктің бірлескен кескіні. Күйеуім енді менің өміріме араласпайды, деді ол. Барлық нәрсені өзім шешем. Ал мен сізге әрқашан қол ұшын созуға дайынмын, дедім мен. Сол сәтте үнсіздік орнады. Біз екеуміз де бір нәрсені білдік. Енді ешқайда қашуға болмайды. Менің шешімім өзім үшін, деді ол тағы да. Бірақ бұл жолы дауысы берік болды. Енді мен бақытты болуға тырысам. Мен оған жақындадым. Бірақ бұл жолы әрекет жай қызығушылық емес, жауапкершілік пен сезімнің үйлесімі болды. Енді бәрі шынайы, дедім. Артымыздағы бәрін қабылдаймыз, ал болашаққа бірге қараймыз. Ол жымиды. Бұл жеңіс емес еді. Бұл жаңа өмірдің алғашқы тынысы. Сол түні біз ұзақ тұрдық, тек тынысымыз естіледі. Жаңбырдың соңғы тамшысы алдыдағы топырақты ылғал етті. Бәрі аяқталған жоқ, бірақ енді бәрі ашық, бәрі шын. Біз енді бір-бірімізден жасырмаймыз. Бұл шындыққа бет-бе-бет келген сәт. Күн таңғы алғашқы сәулесімен оянып, ауылды алтын түспен бояды. Түнгі қорқыныш, сыбыр, арақашықтық, бәрі артта қалғандай. Айсұлу аулада тұрды, көздері тыныш, жүзі ашық. Ол енді қорықпайды, ештеңеден жасырынбайды. Бұл тек физикалық тыныштық емес, жан тыныштық еді. Мен оған жақындадым. Біз екеуміз бір-бірімізге қарап тұрдық. Екі адамның арасындағы барлық күмән, қорқыныш, сезім бәрі түсіністікке айналды. Бәрі енді басқаша, дедім. Иә, деді ол. Біз шындықпен бетпе-бет келдік. Енді ештеңеден қорықпаймыз. Ауылдың тыныштығы бізге серік болды. Ешқандай сыбыр, ешқандай көзқарас, тек жаңа бастаманың белгісі. Алдыға қарай жүреміз, дедім мен. Бірге, деді ол, жымия. Біз ұзақ қарастық. Екеуміз де түсіндік. Бұдан бұлай бәрі өзімізге байланысты. Түнгі қорқыныш, таңғы ұят, сыртқы қысым, бәрі артта қалды. Ауылдағы жаңбырдан қалған топырақтың иісі бізді жаңа өмірге шақырды. Бұл жаңа кезеңнің, жаңа бастаманың, жаңа тыныштық пен
сезімнің бастауы еді. Бәрі аяқталды, бірақ бұл аяқталу жаңа өмірдің басталуы.